Жігіттер, жігіттер, все, Румидің үйіне келдік. Ани, дос, анан қара, охранник тұр. Все, Руми мен Джинудың ба үйіне келдік. Достар, олар, білесіңдер ма, кәдімгідей андай неге шығады ғой, тойларға ма, кей-поп қой, кей-поп, иә. До того бай болып кетті. Бай болып кетті, достар, ақша көп табады. Өлең айтып, ақша тауып тастады. Қазір біз енді соларды тонайтын боламыз, иә. Достар, барып аналарды ақша ұрлайды да, қыздарға барайық, қыдырайық та. Ақша ұрлаймын, е, тезірек кіріңдер. Бисмилля, давай, давай, бисмилля деп, давай. Біз Румидің үйіне кіріп, тонайтын боламыз. Пистолет, тық, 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 пистолет, пистолет, тық. Все, давай, кіре берейік, Дема, тоңып қалдым. О, ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Дема. Ассалаумағалейкум. Самат, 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 күте тұр, күте тұр. Мен деген Руми мен Джинудың досысы боламыз біз. Біз тойға келдік. Ассалаумағалейкум. Қалайсыздар? Ассалаумағалейкум. Джину, Джину. Тыныш, балалар, жабайламаңдар, жабайлама, жабайлама. Қолмен берсеңдерші. Тыныш, тыныш. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум. Ассалаумағалейкум. Қазір біз охранниктармен сөйлесе алайық, Джину, қазір. Охранник, бауырым, жоқ, бауырыммен сөйлесе алайық. Сен не істеп отырмын ғой? Ой, ой, ой. Охранник, кіре кіре бер. Кіргізсінші, кіргізсінші, тоңып қалдық, үсіп қалдық ше. Тоқта, бір бірден. Сен бала кір. Сен бала кір. Жоқ, күте тұр, охранник. Енді сен бала кір. Мен кірейін, мен кірейін, мен кірейін. Болды, кір. Кір. Тез, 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 Самат. Ойбай, Аслан, Аслан. Тыныш. О, е, мама, не ақша? Так, балалар, бара беріңіз. Бара беріңіз. Тоқта, мен домбыра тартып, гитара тарта берейін. Қалтаңа сал, қалтаңа. Не ол, не ол, не ол? Не аласыздар? Ау. Әкел, әкел, әкел. Не аласыздар? Анау не ол? Анау не ол? Руми! Қойыңдар! Ема, Руми! Мен фото түскім келе ма? Ау? Мен фото түскім. Я, фото түскім келеді сенімен. Давай, кел, фото. Мен еще мен гитарам ойнағым ойнағым келеді. Не істеп жатсың? Кешір, Джину, кешірші, Руми. Қатын құсап кетіпсің, Джину. Мен саған айттым, Джину, кіргізбе деп. Не болып жатыр мына? Ани, фотоға салайық, фотоға. Шығамыз, әке. Фотоға салайық. Охранник, шығар мыналарды. Деп түсу керек. Кім мен домбырам, гитарамды ойнағысы келеді? Ау? Гитарамды кім ойнағысы келеді? Джину. Я, я, көрдім. Жігіт, Алайын ба? бұл обычный қағаз. Бұл не ол? Мынау не, мынау не? Бұл мусор лақтыратын. Тыныс, тыныс. Ау, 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 ау. Мусор лақтыра салшы. А, жарайды, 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 мусор лақтыра қоямын. Қазір мен Румимен өзім сөйлесе алайын, жігіттер. Білесіңдер ғой, білесіңдер ғой, жігіттер, білесіңдер. Ка, тыныш, тыныш. О, атың кім еді? Руми, қалайсың? Менің атым, таныстырып қояйын, Жасик. Жасикпін мен. Мен сізге бизнеспен келіп отырмын. Сіз кейпоперсіздер ғой, иә? Демондарға охота жасайсыз. Тұрсыз ба, не? Руми, мен сізді танимын. Кірмей, кірмей тұра тұрыңызшы, сөйлесе алайын. Сөйлесе алайын, сөйлесе Мен алайын. мен кіре беремін. Оңбаған. Тыңдамайсың сен өмірі. Джину, кет. Тыңдамайды, тыңдамайды, иә? Мында жақсы жігіт келіп тұр, сен деген. Иә. Өмірі сасып жүресің. Мен сізге бизнес предложениемен келіп тұрмын. Сіз деген кейпоперсіз ғой. Менің тойымда ән айтып беріңіз. Шақырасыз ба? Иә, сізді кездесуге шақырамын. Мен Иә. күйеуім бар ғой бірақ. Күйеуің, күйеуің не сені? Ол деген кішкене лох сияқты. А, мен ақша табамын, ақша табамын. Міне, менің ақшаларым бар, толып тұр. Жарайды, сізбен сөйлесуге дайынмын. Давай, давай, сөйлесейік, жүр. Аузыңды жап сен. Бізде маңызды кездесу бар. Кіммен? А? Зоямен. Кеттік, жүр. Қаңғыбас. Отырыңыз, кел. Руми, мен сенің фанатымын ғой. Отырыңыз, айта Руми, беріңіз. тамақ, тамақ берсей маған. Тамақ? Сіз Жігіттер, ұрлай беріңдер. не дедіңіз? Не ұрлап жатсыз? Жоқ, жоқ, ұра беріңдер, ұра, ұра беріңдер, ұра беріңдер, тамақты ұра беріңдер, тамақты ұра беріңдер деп. Не болды, құрсын, Руми? Қазір сөйлесейін. Сен былай тұршы, былай тұршы. Кездесуге шақырып жатыр, сен сұмырек. Аслан, Аслан, ұрлай бер, ұрлай бер, ұрлай бер. Мен кездесуге шақырып. Ау? Кім? Жағаласпашы сен. Мынау сен ба? Сен мынаған міндетті емессің. Кездесуге баруға. Апай, су ішіп келсем болады ма? Так, стоп! Стоп! Охранник, сен не жұмысын істемей жүрсің? Мына жақта тек мына баланы қалдырып, қалғандары кеткер. Бар, шығар, бар. Ұстап ал, ұстап ал. Кімсіздер? Сіз өзіңіз таныстырған жоқсыз, кетіңіздер. Маған ұнамай тұрсыздар сіздер бәріңіз. Шығып кетіңіздер. Сен де шығып кет, охранник. Охранник, барыңыз. Иә, мен қалайын, иә, тек? Иә. Руми. Қалғандары кезекпен кезек. Жину, мен де сенің фанатымын ғой. Анасио. Ала қойна. Ойбай, рахмет. Так, стоп, кезекпен кезек кіріңіздер. Иә. Не істеу керек? Ха, сен шығарып жібересің. Кезекпен кезек кірейік та енді, өздерің айттыңдар ғой. Давай, кір. Концерт. Сәлем. Иә. Қайтып танысайық. Маған Анасия концерт беру керек, Анасия. Бүкіл ақшамды мына жерде мен ақшам үшін төлеп жатқан жоқ па екен? Ұрлауға мен қалтам. Анан қара! Ей, қалтаңды көрсет. Ау, ей, не болды, ей, не болды, не болды, мына жерде не болды? Ей, асықпа, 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 сен не үшін едің ғой, асықпасай. Сен мына жерде не болды, мына жерде не бар? Мына жерде 15 мың теңге тұр. Қайда? Джино. Ей, сен бала, бұда кел. Кіріңдер барлықтарың. Мен қалтамда дымда жоқ, қалтамда дымда жоқ. Біздің ақшамызды бір ұрлап кетті. Пашамайттың баласы, тоқта. Ей, Пашамайттың басы, қалтаңды көрсет тез. Мына жерде Сен қатындарды сөйлейтін болғансың ба, не Джину? Жігіт сияқты болсайшы. Біздің ақшамызды бір ұрлап Ей, кетті, сен бала, охранник. Пашамайт, мына жерде 30 мың теңге тұр. Қайда? Менің Охранник, охранник. Ей, менде. Охранник. Ей, жоқ, сен маған бердің мына ақшаны, сен маған. Охранник, богомол, богомол. Мына жерде охранник, богомол. Мына үшеуінің біреуі біздің ақшамызды ұрлап жүр. Кім? Руми, мен емес қой енді. Сен емес, кім? Мен емес қой. Екеуінің біреуі. Охранник. Мен Руми, Руми, мен ана жата тұрсам болма, шаршап кеттім. Шаршап кеттім. Менің артымда жүр. Тоқта, тоқта, мен сені жатқызып беремін. Маған сенесіңдер ғой, ә? Так, қара. Бол сенде енді біздің отбасымызда тұрасың. Сен де бұйыртса Кореяда бізбен концерттерде жүретін боласың. Бар. О, мен Кореяға барамын ба не енді концертке? Иә, Давай онда шыға бер, Джину, тез шықшы ана жаққа. Бас шығып кетші ана жаққа. Ойбай, ойбай. Ой, не істедің? Сен Пашамайт, шық үйден! Джину. Ойбай, рахмет. Джину, Джину. Алып кетші мына микрофон, малский. Бар, Джину, бар, мен ұйықтаймын. Сен бара бер. Джину, ақша ұрлап жатқан кезде ұстап алдым, осы кісі екен ұрлап жүрген. Пашамайттың ғана баласына. Бүкіл ақшамызды. Достар, ұсталып қалды анау, ё-моё. Не істесек? Бүкіл ақшамызды ұрлап кетті. Бүкіл ақшаны сол ұрлап кеткен. Мен емес, мен емес. Рома емес, менің атым Жасик, Жасик. Ей, Самат шыққасын ақшаны бөліп аламыз ғой, бара берсей, бара бер, бара бер. Ей, Самат, үйімізге бара бер, үйімізге бара бер. Джину, Джину. Все, достар. Біздің ақшамызды ұрласа да, әйтеуір ең көп ақша менде екен, мен қалтамнан ұрламапты. Мен саған кошелегімді беріп Одан сайын бүкіл ақша менде болды. Тоқта, мына Пашамайттың баласы не дейтін білесің ба? Ей, қатты шулама, естіп қалуы мүмкін, ар жақта тұр ол. Сен жаңа не дедің, а? Ол емес, ар жақта ұрлықшы Мен емес, ұстады. Руми айтшы, ойбай, Руми айтшы, мен емес қой, а? Мен емес қой, Руми. Рум сіз емес, иә. Тоқтама мен әйелімді. Шығарып жіберу керек. А, ой, сен әйелің. Сіз менің кроватымнан жатып алыпсыз. Охранник, жұмысыңды жасай беріңіз, мен ұйықтаймын, иә? Сен бар, нан алып қайт. Бар ақша менде, мен қалтамда. Әкел. Қазір. Тез бол, шеші. Мына бері сал, болды. Күт, нан іші. Жетеді ғой. Нан іші, миллион доллары бар. Кеттік, бір сөйлесе алайықшы. Сөйлесіп алайық, жігіттер сияқты. Не болды саған? Жүр, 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 жүр. Бос, бос, бос. Ана кошелегіңде 8 миллион теңге. Дидар, короче, резко. Ай, короче, бүйтеміз. Қазір мына жерге біреу кіріп кетеді. Охранник кірсін, иә, біз оны сразу ұйықтап тастаймыз, ана жерге лақтырып тастайық. Охранник зато кетіп қалды деп айтамыз өзіміз. Так, не айтып жатсыздар мен сіз? Ай, ештеңе, ештеңе. Айтасыз ба, апа? А, Охранник келсінші. Охранникті айтып жіберейікші. Еркекше әңгімеміз болып тұр еді. Охранник. Менімен біреу нанға барып келсін онда. Кетейік, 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 кетейік. Болды, болды. Короче, охранник. Айтайыншы, охранник. Мен негізінде ақшаны ұрладым. О, давай, өлтір, өлтір. Өлтір, өлтір, өлтір. Болды, жатқыздың ба? Қайда? Ема! Болды, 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 өлтіріп тастайсың қасқа, ей, өлтіріп тастайсың, ей. Ей, болды, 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 жатты. Ұйықтап қалса болды. Ойбай. Так, охранник қайда? Охранник терезеден шықты. Охранник терезеден құлап қалды. Тоқта. Терезеден құлап қалды. Ақшаны бер. Бер ақшаны! Самат, не үшін келдің? Румиға не болды? Ақшаны бер! Ана жақта бүкіл ақшаны бер! Е, Самат, анаумен нанға барып қайтшы, манадан бері біреумен нанға барғысы келіп отыр. Ештеңе. Ане, мынаумен нанға баршы, әдемі өлең айт. Барып қайтайын. Тоқта, менің бір екі просьбам бар. Ау. Мынау аузын жапсын, тоссын, сосын аузын жауып, тыныш менің қасымда өлең айтпай фотоға түсіп жүрмесін, әйтпесе мен аны. Я, болды, кет, нанға бар, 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 бар. Жүр. Бар, мен мына үйдің Көмектесші! Е, мына түсірмейді, ей, ананы ұрып кеткен. Өзім сөйлей берейін. Жаны ас қой. Бұл менің жаңа досым. Роян! Қатараңды ақтарыңдар. Міне, ақтар! Ол жаңа сіз берген, сіз берген ақша, сіз берген ақша. Досым. Досым. Сен менің досым емессің. Құры кет бар. Айналдырдыңдар сендер. Мынау демонға айналып кетеді, сынып пистолет. Тупой, не істедің, тез ұрла да қашамыз. Каспий алақан мен ұрла, Каспий алақан. Ақша, ақша! Болды, ұрладыңдар ма? Қаш, қаш, Самат, қаш. Ивано, тіріліп кетті демон. Достар, анау білесіздер ғой, кей-попер демон. Ақша қайда? Ақша! Ақша, ақшаның бәрін. Қайда ақша? 1, 2, 3. Ей, ей! Сен біздің ақшамызды ұрлау үшін бәрін істейді екенсің. Оңбаған Жагара.